Қостанай қаласының полиция басқармасына алтын бұйымдар ұрлағаны туралы шағым бірден үш дүкен мен бутик иелерінен келіп түскен. Барлық қылмыс бір сценарий бойынша жасалған. Белгісіз адам зергерлік бұйымдарды көрсетуді сұрайды. Ұзақ уақыт таңдап сақиналар мен сырғалардың басқа үлгілерін әкелуді сұрайды. Ал сатушының назары басқа жаққа ауған кезде ол бұйымдарды білдіртпей өптеп отырған. Кейін сатып алудан бас тартып, бутиктер мен дүкендерден шығып кетеді. Сатушылар ұрлық жасалған тауарларды жинай бастағанда бірақ білген. Аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Жедел тергеу әрекеттерінің жүргізу барысында полицейлер облыс орталығының 26 жастағы тұрғынын ұстады. Қазіргі уақытта күдіктінің осыған ұқсас қылмыс жасауға қатыстылығы тексерілуде. Жалпы шығын 1 миллион теңгеден асты деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Суперкелін 2022 Бейімбет Майлин ауданында осындай жоба жүзеге асырылуда. Мақсат – отбасы құндылықтарын насихаттап, қазақтың салт-дәстүрлерін дәріптеу. Биылда іс-шара жалғасын тапты. Бір ерекшелігі – оған осы жолы өзге ұлт өкілдерінің де келіндері атсалысты. Қазақтың жігіті сегіз қырлы бір сырлы болу керек болса, қыздары инабатты, қолдарынан бал тамған шебер болу керек. Сайысқа дәл осындай келіндер жиналған. Сайысқа өзінің бағын сынауға келген қолқанат Сырымбектің келіні боп түскеніне 7 жыл. Бүгінде 4 баланың анасы. Ақбосағаны аттағалы қызығы мен қатар қиындығы да болды дейді. Ол ұлттық тағамдарды әзірлегенді жақсы көреді. Енесінен де үйренгені көп екенін айтты. Сайысты естігенде әрине мен қуана-қуана келісім бердім. Себебі осындай сайыстар жиі болып тұрса жақсы болар еді. Осы сайысқа қатысқанша қобалжыдым, дайындалдым. Әрине 4 бала болған жерде дайындалу өте қиын болды. Себебі мазанды шаруа көп дегенде, бірақ интернеттен қарап, оқып, біліп, осы сайысқа келіп қатысуды ұйғардым. Байқау 5 кезеңнен тұрды. Қатысушылар Бейімбет Майлин ауданындағы 5 ауылдық округтен жиналған. Биылғы шараның ерекшелігі оған орыс және белорус ұлтының келіндері де қатысты. Если в прежние годы мы проводили его только среди девушек. Биылғы өтетін сайысты мейлінше өзгеше қылуға тырыстық. Ол үшін әртүрлі ұлттың келіндерінің арасында байқау ұйымдастыруды ұйғардық. Мұндағы басты мақсат елімізде мекен етіп жатқан басқа ұлттардың салт-дәстүрімен танысу. Байқауға ауданымыздың әртүрлі ауылдық округтері өзге ұлт өкілдері атсалысып жатыр. В связи вот с этим изменением, это преследовалась цель для изучения культуры другого народа, народов наш, населяющих нашу страну. Суперкелін 2022 байқауына көрермендер де көп жиналған. Олар қатысушылардың өнерлеріне қол соғып қошеметтеп қолдау білдірді. Бүгінгі келіндер сайысынан қазақ келіндерінің жаста болса қазақы дәстүр, салт-дәстүріне өз елінің салт-дәстүрін көрсетуде біліктерін танытты. Осы Тобыл кентінен әдейі келіндер сайысын көруге келдім. Барлық қатысушылар маған ұнады. Қыз келіншектерге тән әдептілік, инабаттылық, ізеттілік байқауда көрініс тапты. Осындай қасиеттерді насихаттап, өнерлі арулардың рухын көтеру басты мақсат болды дейді шараны ұйымдастырған Үміт 2050 қоғамдық қорының өкілдері. Суперкелін. Суперкелін. Байқау соңында келіндерге марапаттар мен сыйлықтар табысталды. Алия Хултанова, Бахтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.